Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қоғамдық ұйымдармен және тәуелсіз сарапшылармен бірлесіп 2030 жылға дейінгі инклюзивті саясат тұжырымдамасының жобасын әзірледі. Тұжырымдама жобасының негізгі бағыттарын талқылау бойынша өңірлерде дөңгелек столдар және қоғамдық кездесулер өтті. Социологиялық сараптама жүргізілді. Негізі тұжырымдама жобасы 2030 жылға дейінгі кезеңде мүгедектері бар адамдарға қатысты саясатты медициналық әлеуметтік моделінен әлеуметтік құқықтық қорғау моделіне көшу көзделеді. Тұжырымдама жобасы осы мүгедектері бар адамдар құқықтарын және олардың мүмкіндіктерін жақсарту жағына арналған. Тұжырымдама жобасы мемлекеттік басшының тапсырмасымен әзірленді. Оның қабылдау жағы осы жылдың аяғына дейін жоспарланған.